маусымда не жаңалық? Жазғы үшбұрыш жұлдыздары, маусымдағы күн тоқырауы және елең алаңда планеталарды тексеру. Жылдың осы мезгілінде көз тартатын нәрсенің бірі жазғы үшбұрыш. Жеті қарақшы немесе шәйнек тәрізді, ол да астеризм, яғни 88 ресми шоқ жұлдыздан өзге жұлдызды өрнек. Жазғы үшбұрыш өте жарық үш жұлдыз. Вега, Алтайыр және Денептен тұрады. Жазғы үшбұрыш құс жолын табуға пайдалы. Себебі галактиканың тығыз жұлдыздар жолағының бір бөлігі Вега мен Алтайырдың арасында жатады. Вега мен Денеп арасындағы аймақ та ерекше. NASA-ның Кеплер телескопы аспанның осы тұсына бағытталып, мыңдаған экзопланеталар тапқан. Маусымда жазғы үшбұрышты табу үшін күн батыстан 2 сағаттан соң шығысқа көз тігіңіз. Түн ортасына қарай ол бір шама жоғарылайды және жаз бойы түннен түнге көтеріле береді. Тамызда кешкі 9-дарда оны дәл төбеңізден көресіз. Жазғы үшбұрышты жаз бойы қадағалаңыз. Маусымдағы күн тоқырауы 20-сына біздің солтүстік жарты шарда жаз, ал оңтүстік жарты шарда қыс басталады. Күннің аспандағы жолы күн сайын біртіндеп өзгереді. Жыл мезгеліне байланысты бұл жол үнемі сәл көтеріліп немесе төмендеумен болады. Күн тоқырауынан басқа кездерде маусым мен желтоқсанда күн тоқырағанда бұл қозғалыс тоқтап, көтерілуді төмендеу алмастырады немесе керісінше. Бұл ығысуды және жыл мезгілдерінің өзін жердің өз орбитасына қатысты көлбеулігі туғызады. Шын мәнінде экватордан солтүстікке не оңтүстікке қанша қашық тұратыныңызға байланысты көзқарас бұрышыңыз ығысады. Марстағы тоқырауларды 6 ай емес, бір жылдан сәл аз уақыт бөліп тұр. Ал Сатурнда олар 15 жер жылы сайын болады. Басқа планеталар туралы айтсақ, таң атарда оңтүстікке қарасаңыз, Юпитер, Сатурн, Марс және күн сайын жіңішкеріп бара жатқан жартай құраған сапты көресіз. Бұл планеталар қазір ертерек туады, сондықтан таңға дейін 1-2 ай бұрынғыдан көрі алысырақ жылжып үлгереді. Марс та Юпитер мен Сатурннан қашықтап бара жатыр. Қызыл планета сәуір басталарда Сатурнмен бірге шықса, маусымның басында сақиналы ғаламшардан аттай 3 сағат кеш туады. Биылғы таңғы планеталар шеруі жер мен басқа ғаламшарлар күнді айналуы себепті күн жүйесіне көзқарасымыздың айдан айға өзгеруінің жақсы мысалы. Маусымдағы ай фазалары. NASA-ның күн жүйесін және оның сыртын зерттеу миссиялары туралы NASA.gov сайтында. Мен Престон Дайч, NASA реактивті қозғалыс зертханасынан және бұл ай жөнінде осы.